Қазақтың күй өнерін паш еткен бірегей кітап жарыққа шықты. Абдулхамид және Сайра Райымбергеновтердің күй төресі қазанға батты монографиялық еңбегі көпшілікке таныстырылды. Өнер орталығының сахнасын күмбірлеген күйге бөлеген мәдени шара алдымен облыс әкімінің алғы сөзімен басталды. Ағамызды біраздан бері білеміз. Вице-премьер қызында қызметінде жүргенде де таныс болғанбыз, кездесіп біраз Her bir Kazak'ın oyuna kelimelmeyen üylerde yasağan doğal azamat eken son kezde kaldık. Men deyip durgan kezde Sovet hükümeti var. Alay Ors mekteplerine Dombra sabağın engizip sol jerde her türlü ulttarda Kazak'tın ışkı dünyası men jan dünyasını tüsündürüp elge Әсіресе біздің жас өспірім балаларға өмір сабағын беріп жүрген қазақтың тұлғалы азаматы. Шығыс Қазақстан сияқты, Павлодар сияқты өңірлерге апарып, қазақтың ішкі дүниесін сезетін дүниені апарып, қолдарына ұстатып, ойнатып, күйдің өнерін ғана емес, бүкіл салт пен дәстүрді солардың бойына сіңірген азамат. Ералы Тоғжановтың құттықтауынан кейін көпшілік алдында 3 томдық монографияның тұсауы кесілді. Көрермендер де осы сәтті асыға күткендей, ерекше әсерін қошеметпен білдірді. Жалпы жинақ 3 томнан тұрады. Бірінші томы қазақ тілінде, ал екіншісі орыс тілінде жазылған. Үшінші кітапта қазанғап күйлерінің нотасы жарияланған. Өнер иесінің жанашырлары бұл кітапты ерекше бағалады. Көрген адам енді бірден көп жағдайды соның ішінен түсінеді. Себебі деген оның ішінде деген қыруар видеолар бар, көптеген суреттер бар. Орындаушының өзінің өмірбаяны бар. Сондай-ақ зерттеушінің айтуынша, бұл кеш 40 жыл бойы жиналған еселі еңбектің қорытындысы іспетті. Өйткені мұндағы өнерпаздар Қазанғаптың тың туындыларымен қатар көнеден сақталып келе жатқан ұлттық аспаптармен күй тартты. Ал мұндай ізденіс ұзақ жылды талап етеді. Сондықтан көрермен тың орындауды жанмен ұқса, әрі күйшінің күйлерімен танысса дейді. Келген халықтың мына Қазанғаптың шығармашылығымен түсінісушілік көргім келеді. Соны бір жаңа қырынан біз деген көбінесе бір көп жағдайда қалай десек бір кішкентай ғана қысқаша таныспыз. Ал авторлар туындының интерактивті кітап екенін алға тартады. Себебі кітапты оқып қана қоймай, QR код арқылы күйлердің бейне нұсқасын да көре аласыз. Бұл кітаптың бір ерекшелігі мынау QR код арқылы Қазанғаптың ізін қойған шәкірттері, бүкіл ақсақалдар, Қадірәлі Ержановтан бастап, Бұрқан атамыз бар, Жұмабай атамыз барлығының үнтаспасын видеоны көруге болады. Бейне таспасын QR кодқа жақындатып қойып, қарай бересіздер. Және Қазанғаптың 79 күйінің барлығы түгел видео арқылы, бейне таспа арқылы көріп тамашалай беріңіз болады. Яғни бір интерактивный кітап десе де болады. 2000 данамен жарық көрген су жаңа монографияда Қазанғаптың 73 шәкіртінің өмірбаяны жазылған. Тіпті өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан бергі тың деректі таба аласыз. Туындының бұдан өзге де ерекше қырларын көрсету мақсатында арнайы бейнеролик ұсынылды. Ақжелек жанрындағы күйлер, мысалы, Бұраң белең ақжелек, Домалатпай ақжелек, Тентек ақжелек. Осылайша таныстырылым соны концертке ұласты. Онда күй атасы Қазанғаптың жұрт естімеген күйлері ұсынылды. Одан әрі көкіл, ілме, ақжелен, бөгелек сияқты көрермен есіндегі күйлер тартылып, тыңдармандар бір сергіп қалды. Айтпақшы, авторлар алдағы уақытта монография таныстырылымын еліміздің барлық аймағында өткізуді жоспарлап отыр. Нұрболат Досжан, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.